Черкесктен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі микрофонның алдында Алимат Матакаева. Басылаймыз бізде республикада деген радио беруімізді. Қарашай Шеркеш Республиканың басшысы Рашид Семрезов Керу Кавказ федералық округында өткен жиында қатынасты. Кеңесуді СКФО-дың басшысы Юрий Чайка жүргізді. Жиында сөз яшаушылардың құлықпан әжетсілеу уақытында бардырылды. Сөйлегі заманда тіліне таған істердің ярдамы мен құлықшылардың саны төменлеген. Елдің басынан алып, біздің жұртымызда іс орындардың 5-нан артық адам тапқандар. Дайымда кішкей ем орта кәсіпкерлікке ярдам ету ісі де бардырылады. Озған немада Черкесікте Қарашай Черкеш Республикасының басшысы Рашид Семрезов пен «Газпром Межрегионгаз Черкеске» мағатшылығының яңы тамада Олег Дергачевтің іс елғысы озды. Олег Дергачев көпелердің бойында нефтегаз комплексінде құлық өтіп келген. Соңы еларда Санкт-Петербург қаласында «Газпром технология» мағатшылығында басшының маслағатшысы болып істеген. Мұратларда бізде ортақ, ол президенттің тапшыруларын толтыру, ем жұртымыздың газ келмеген яшарлық ерлеріне газ тартуды бардыру болады, деді өзінің сөзінде Рашид Семрезов. Көп болмы, біздің республикамызда ерлі халқлардың маданиятына, тарихына, әдетлеріне аталған ілімі форум озды. Түнеуінлерді Екін Халқауының кітапханасы Қызылтоғай ауылы ақында язылған кітаппан толастырылды. Яңы шыққан кітаптың ақында біз ауылдың кітапханасының етекшісі Марфуаджа Макуловамен хабарластық. Марфуа, мне текстурный алиментарный пункт обшакания, дикун хакнау ахнда, сюрюсон хоптенте бардрасс, мне андрупте янга и конктап альбом, о кызылтоғай ауылын ахнда онун яшаушылары, онун тарихы дегенде, сон уақытта айтсаңыз екен кітаптын қайтып шықты, қайтып әзірледіңізді, кімдер әзірледіңді? Мен асығып кісалетуденге и конкақтан еткті, но соңында и конкаққа келе тоғайды. Ну, савосын, мен алдында айтқанман, сөйледі айтыман, бізде руководство во главе Борисовой Динарии Яковны всегда за. Эт маруфа деді. Мен затқа да разыман, эт етіпіз деді. Сонадан мен Тоғайдың қолына звонит еттім. Маға бек ярдамласты Карасова Рабиат Алиевна. Он өзінде уже қолында материалар бар еді. Қауғадың ақынан, тылавекердің ақынан, савхоздың құлықшыларының ақынан, учителердің ветеранарының ақынан. Менде ауылда Тоғайдан көшіп келген бізде ауылда яшайтын ағаны адамдарды жиып, сол материалды сонаға қосып, книга шығардық. Сол книгада екі экземпляр етіп, Динара Якубына разылығын беріп, соларға бір экземпляр, маға бір экземпляр еттік. Ауыл кішкей, но ауылдың ішінде көп қарадымды өзім, көп айтырылған адамдар бар. Ауылды танымайтаным Тоғайды. Оқығандасың, көргендесің, таныдым, ент-енте бар орда, яса демердің ішінде бар. Ауылдың тарихы ақында ясылғаным мында ауылдың тарихы. Онда білімдендіру тармағы болын, ауыл хозяйство болын. Қазір тармақтар неше көптен түсінген кітап болын. Ауылдың ақынында жазылған. Басын бастағанымыз ауылдың ақынан. И Рима Утемисова жазған Ятлау Тоғайдың ақынан. Соман бастағанымыз. Онан соң бізде онда памятник салынған. Сол памятникке бізге сол Тоғай ауылына бек ярдамласқан Мұратхан Азигереевна Михайлович. Михайлович ақшаман спонсор болатын, а қалғанын Тоғайдың өзінің адамдары субботникер етіп, төңірегін тазалап, етіп, салып, әзірлеп бек ярдамласқандар. Онан себеп, сонан соң ветеранардың ақын салынған, труженикердің ақынан, савхозда құлық өткен адамдар, образование, сол ауылдан айттырылған кандидатлар болсын, үлкен юристтер болсын, сол айттырылған адамдарды жазғанбыз. Қайғадыр болды оның несі, қалыңлығы, неше бет болды кітап? Бұған 25 страница. Ауыл кішкене көріп, бек ару деп санаймын, кімге рабиат қашау болсын көтірі. Соман көтірі бір ару кеңесіп, барсан барғанда салып материалды әзірлеп қолымға ұстаттық черновиктерді. И онасын өзімнің қызым Байрамукова Эльза Юрьевна сол картерді орнастырып салмаған етпеге денде етіп, мен сол әзірді әкетіп өзі барып, сол Табулов фирмада, сонда дизайнер сол мамырге орын-орнын салып, ярасықлап, тоқтамыстан кеметіктіміз әп, тоқтамыстың размерінде етіп, бірде етіп, көтерісін ярасықлап салып еттік. Мені айырым бетті алған әлбетті қауға ветеранары мұрыфа. Со қауға ветеранары нақтайтсаңыз екен, ол материалады имаға еңіл туыл бірер әдемдер белгісіз болып қағанар, олардың да атларын түкілерін тауып, қардаштықына қайтып барған соқылық кімдер кіргенді сол бетке. Тағы да айтаман, со Рабиат әзірлеген көтіратты да. Рабиат айтқандай,
Каждый год сайын 9 майга ивереді көтересінде ватсаппан, иверіңіз материалларыңызды, иверіңіз үйдегі қартады меніз қауғада оған артеп. Сол жиғанларды саулайында азалеген соны сағамыз. Өзек қандай книга шықса, енді қатарлар ғаяқарда бар, но менде шүшім йоқ дейді. Сол жиған материалды саулайында сағамыз. Тыла бетерді салы барын сағымыз. Ветеранар тоғайдан болған, бол ветеранар 26 адем болып шыққанлар, салынған. Онан тыла бетер салынған 17 адем. Ауыл хозяйство тармағында көтергенлер Қызылтоғай ауылында көп. Неге десен, Қызылтоғай ауылында өмір-өмір ауыл хозяйствода қалған фермерлер нелер болып болған. Сол уақытын айтсаң екен, кімдер кіргенді, қайсы адамдар кіргендерді, қай қадыр адам кіргенді, қай жиғасты материалдарды. Вообще тоғайда Тоғай ауылында біздің совхоздан бірінші болып молочно-животноводческий комплекс алынған. Сонда тоғайдың адамдары көп түресте құлықтарға сүйініп, құлық бар екені белгілі болып, құлық еткендер сон скотник болып, даяркалар болып, зав фермалар көп адамдар еткен сонда. И онан сол совхоз, сол молочно-животноводческий комплекс көтерілгеннен соң біздің совхоз онда коттедж жасалып басталғандар. Сол тоғайдың адамдарына көп адамдарға Арғыл ғоткенерге айтырылғанарға, орден алғанарын еткенерге көтересіне де қатесер берілген. Қызылтоғай ауылында Межева Қылышхан Меджидовна. Саулай Ашауын қарағылқа еберілген. Ол өзі 13 жасынан басылап құлық өткен, и со мал фермасына құлық өткен. Со өзлерімен бірге со құлық өткен үшін онаға берілген орден Славы КПСС, орден Ленина. Медаль за освоение цивильных земель, за отличие в труде, победитель соцсоревнования 75-76 годов, ударник коммерческого труда, съезд делегат 23-го съезда КПСС Москва-да. А өзіміздің ауылда, районда, денде, республика денде, онда да делегат съезда боп избирация етілген. Айтсам, аше, он көтересін айтпа болақ, тоғайдан шыққанардың көтересі де геройлар. Со қарағылықпан көтеріліп, сонда яшағанлар. Узғанимада архиз поселогында «Маданиятлар ара сөйлесу» деген ясевка форумы озды. Оның құлығында Қараша Шеркеш Республикасынан, Қабырды-Балқар, Эмадыгей Республикаларынан яс адемдер қатынастылар.
Ясеуқадың регионлар ара үлмі тергеу амаламасының ашылуына деп, үш юрттан Адыгея, Қабарды Балқар, Ем Қарашай Шеркеш Республикасынан яс адемлер келген еділер. Оларды республикамыздың мүлетлер ісілері көлімлік білдіру амалары Ем Баспа министрі Альберт Кумуков елі саламлады. Ол сосындай қасулардың пайдалыға ақында белгілей келіп, Ясеуқаға проектлердің етімісілі яқлауын сағынды. Бүгінгі күнде мында біздің үкіметімізде үш мемлекеттен жиылған адамдар Қарашай Шеркеш Республикасынан, Кабардин-Балкар Республикасынан, Ем Республика Адыгеядан келген 100 адам, 100 ясеуқа халқаға қатынасуын ақында сөйлемеге бір-бірін ішінде қайып қатынаспа керен таныспаға әдетлерін тілдерін білгендей бір-бірін сөйлегендей онда түсін солардың өрнеклері бірге қатынасуына келейік елларда да абыт етіп халқымызға қыларымызға елімізге ярдам болғандай. Форумның қалығында маданиятлар ара айқасу, ембіргелес ісілесуді өрлендіру деген жиынды озды. Оның құлығында Қарашай Шеркеш Республикасының маданият министрі Зурап Агирбов, Қабарды Балқар Республикасының мүлетлер ісілері министрі Анзор Курашынов, юртымыздың Ясеуқа ісілері министрінің орынбасары Расул Найманов, дін құлықшылары Мухаммад Хаджи Эркенов, ем Евгений Субтельный ортақшылық еттілер. 4 күннің бойында проектлердің көрініслері, төгірек столлар, ем мастер-класслар оздылар. Сондай болып, яс адамдарды проектлерді әзірлеуге, ем яқлауға үйреттілер. Форум таныстырмаға жиылысқан адамдарды. На форумда бар адыклер, шеркешлер деген, Салой Кавказдан да, КБР-ден, сіз білес, КБР-ден, Адыгеядан, ем Кичерден жиылған адамдар. Сон ішінде мен де шалысым келеді оның артларынан, мен де көрсетім келеді, мен оғайын деп, менің культурамды көрсетім келеді оларға. Сон көрсетіп, көп адамдарға көрсетім келеді. Мен мына дей бармыз, біз натақыл адам боламыз. Мысалай, Наргиздің айтқан сөздеріне қосыламын. Мен де ноғайлардың әрбір әдетлерін көрсетпей екенмін. Сол әдетлерімізді басқа нациялардың да әдетлерін біліп, ордың культураларын үйреніп, прошыларын біліп, бір-бірімізді уважать етіп яшандай сақланамын. Сосы икон регионлар ара форумы әдеттегі амалама болады. Қарашай Шеркеш Республиканың мүлетлер ісілері, көлімлік білдіру амалары ем баспа министерствасы оны 2017 елдан алып Россия Федерациясының үкіметлік мүлет политикасын таралту деген программадың қалыбында озғарады. Бұйылғы ел амалама үш республиканың Қарашай Шеркеш, Қабарды Балқар, ем Адыгеядың мерекелеріне аталып озғарылған. Бірге айтырлық болып, сұп-суық болып қалмасын. Ер-ерлансын, тұрмасын, сүйгендерді қуандырып. Саңырап ерлар ерланса, яшауда яйнар қорқатып, яшауда яйнар қорқатып. Сөздерге тыңлап, сүйгенім аруым, басымыз бұзым саспасын. Ер-ерлансын, тұнымасын, сүйгенерді қуандырып. Заңырап ерлар ерланса, яшауда яйнар қорқатып, яшауда яйнар қорқатып. Шағын түннер көп болсын. Ару яшауды мен, тілеймен тек саға, Алла бізді айырмасын. Ер-ерлансын, тұнымасын,
Яңларда Есентуке қаласының Владимир Шпаковский атлы тарихлық музейінде бізім белгілі суретшіміз Юрий Карасовтың мерекелі көрсету ашылды. Аммаламадан толы репортаж бізім алдымыздағы беруде. Асаба деп аталған Юрий Карасовтың құлықларының көрсетуі бізім республикамыздың 100 жылдығының қалыбында ем ұстаның мерекесіне аталып ұйғынланған. Бізім айтулы ердесіміздің аты тек бізім йортымызда туыл, оның тұсында да кең белгілі. Бас орында әдетінше Ноғайдың міллет тематикасы. Бүгін біз әлемет суретші Юрий Карасовтың көрсетуін ашамыз. Бұл көрсету Қоңысы Қараша Шеркеш Республикасының 100 жылдығының, Россиядың мәдениет асабалығының аталған жылдың ем ұстаның мерекесінің қалыбында ашылады, деді өзінің сөзінде музейдің директоры Алла Карчевная. Мұнда түзілген құлықлар арқалы суретлер, ағаштан ясалған қазанаяқлар, киімлер, күмістен етілген төс түймелер, білезіктер, сырғалар арқалы ұсталар қараушыларды байым әлемет Ноғай дүниесіне тартадылар. Мы видим две монументальные женские фигуры. Көрсетуді суретшідің Ноғай ел деген құлығы ашады. Оның манесі бас ойы түрлі ерлерде шашырап кеткен ұлы халқымыздың бірігуі, оның бірлігі. Боби Карасовтың ұлы Юрий, Қараша Шеркеш Республикасының ат қазанған суретшісі, мәдениетінің сыйлы құлықшысы, Россия Федерациясының суретшілер союзының ағзасы, көп елдердің бойында республиканың суретшілер бірігуінің басшылып келеді. Түрлі техникаларды құлық өтетаған ұста айырым есті фольклор әм мүллет сюжетлерге береді. Туған халқымыздың тарих мәдениет асабалығын ежулейді. Я в графике, в живописи, а дочка вот в прикладном искусстве, дизайн, вот такие работы здесь. И в основном это этнического плана. То есть этническая серия у меня идет, Ноғайель, и посуда ногайская тоже этническая. И этническая – это картины, это символы ногайской культуры всей, с чем они связаны, вот, домбра, одежда, быт, вот это все я выставил, это чисто в графических техниках. И живопись, это уже маслом идет, и графические такие, у меня и пастель, и уголь, ну, в разных техниках я работаю. Очень благодарен то, что они предоставили такую возможность там выставиться. И тем более с дочерью вместе, для меня это была мечта небольшая. Раз наследие, вот она должна быть кому-то, я должен передавать свои, то, что я делал, она тоже самая, последователь моя. Көрсету бойынша қонақлар тек Юрий Карасовтың туыл, оның айтулы қызы, зегенлі Фатима Карасова-Канукованың құлықларын, ярасықлы Ноғайдың мүлет киімлерінде көрме боладылар. Фатима Юрьевна, оның ақында біз өз берулерімізді көп айтамыз, сания тілмелерінің докторы, дизайнерлердің бірігуі деген халқлар аракуының ағзасы, архитектурное проектирование кафедрасының доценті болады. Көрсетуді бар сүйгенлер айдың соңына дейін тегін йоқламаға болақлар. Thank you.
Бәлі, радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов, әм журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын. Яхшылық паңалыңыз.